Бұл адамдар тұрғындар қалашығы ауданындағы мына темір жол бойын күнде бірнеше рет кесіп өтеді. Қауіптен көрі жол қысқартуды ойлаған жүргіншілерді бүгін ювеналды полиция тобы күтіп алып, қолдарына парақша ұстатты. Парақшада жол ережесімен қауіп-қатер туралы анық жазылған, бірақ тіршілік қаммен жүрген жұрт үйінің алыстығын, күннің салқындығын заңды білмейтінін алға тартты. Қаншама адам алдында өтіп отыр ғой бұл жерден дейді. Біз ондай көрген жоқпыз. Міне бүгін бірінші рет жаңағыдай ескерту жасап жатқан. Өзі қателік жасағанын түсініп тұрмын. Ешқандай ренішім, ешқандай қайталамаймыз, келісті. Барады ғой, мына жерге өтпей қайық өтеміз енді. Үшім өтеміз, анау дачада тұрамыз, қаншама жер жүреміз, анау кеншетке дейін. Үшім мынадан бұдан қанша күн өтіп, шанхайға барамыз, қаншама жер жұмысқа дейін. Е, осылай келесі де сақтаймыз, е. Неғыламыз, қараймыз. Қарағанда енді жұрт қайықтан өтіп жатыр, сонда өтеміз. Нұр Отан партиясының стоп қылмыс жобасы аясында өткізілген рейдке Ақтөбе стансасындағы желілік ішкі істер басқармасы әкімшілік полиция бөлімінің ювеналды полиция тобы қатысты. Олар бұл қауіпті аймақ дейді. Бізде Ақтөбе станция ішкі желілік басқармасы бойынша бізде бір жыл басынан бір оқиға орын алды. Жас колледждің колледж студенті пойыздан наушникпен келе жатқанда құлағына салып, сол кезде пойыз қағып кеткен дерек орын алып, ол бала қазір аман қалды. Бірақ деген осындай оқиғалар бізде орын алу мақсатында осы рейдтік шаралар орындалып жатады. Жыл басынан бері темір жолды белгіленбеген жерден кесіп өткен 500-ден астам адам әкімшілік жауапқа тартылды. Бұрын алдымен ескерту беріліп, кейін 200 теңге айыппұл салынса, биыл айыппұл көлемі 3 айлық есептік көрсеткішке дейін өсті. Бұл дегеніміз 5556 теңге. Айта кетейік, өткен жылы 8 адамды пойыз қағып, оның 4-еуі қаза тапты. Тұрғындардың кінәсінен пойыздар 45 рет шұғыл тоқтауға мәжбүр болған. Алтынай Сағындықова, Жасұлан Жұбай, Тәулік.